Algebra 7 sınıf sabahtın taqırıbı köpmüşeni köbeytkişterge jiktew. Sabahtın maqsatı köpmüşeni köbeytkişterge ortak köbeytkişti jaqşa sırtına şıgaru arkılı jiktew. Köpmüşeni köbeytkişterge toptau tasıl arkılı jiktew. Bilimdi jandandıru köpür tapsırmalar. Birinci tapsırma 12 plus 5 y. Köpmüşesinin her bir müşesinin koeffisientin kanday bir de sanga bölüge boladı. Jazbasın kürsetiniz. 12 jane 5 y köpmüşelerin bir de 5 sanına bölüge boladı. Yani 12 bölü 5 ten boladı 2 kez. 5 y bölü 5 ten boladı y. Sonda 12 plus 5 y ten boladı. Jaqşa sırtında 5, jaqşa içinde 2x plus y. Demek 12x plus 5y köpmüşesin 5 pen jaqşa içinde 2x plus y köpmüşesinin köbeytindisi türünde jiktedik. Jaqa materiallardı mengertu. Berilgen köpmüşeni birneşe köpmüşelerden jane köpmüşelerden köbeytindisi türünde jazu көпмүшелерни көбөйткичтерге жиктеу деп аталады. Көпмүшені көбөйткичтерге жиктеуде көбөйтудің үлестірімділік қасиетін қолдану арқылы ортақ көбөйткішті жақшаның сыртына шығару тәсілі орындалады. Мысалы, 6a бұның квадраты плюс 10ас минус 2a тең болады. 2a көбөйту 3b-ның квадраты плюс 2a көбейту -5с -2а көбейту 1 тең болады. Ұқсас мүшелерді жақшаның сыртына шығарамыз. Сонда 2а жақша көбейту жақша ішінде 3b-ның квадраты +5с -1. Сонда 6а b-ның квадраты плюс 10 ası minus 2 anı köpmüşesini jiktegende 2a köpeytu jaqşanın içinde 3b'nin kvadratı plus 5s minus 1'ge teng boladı. Jaŋı materialdı mengeru. Köpmüşelerdi jiktegudin tağı bir tasılı toptau tasılı. Топтау тәсілі арқылы көпмүшенің көбейткіштерге жіктеу үшін бірінші көпмүшенің мүшелерін ортақ көбейткіштер бір мүшеге немесе көпмүше түрінде болатын топтарға біріктіру. Екінші ортақ көбейткішті жақшаның сыртына шығару тәсілін бірнеше рет қолдану алгоритмдерін қолданамыз. Мысалы а б плюс а плюс с д плюс с. Ортақ көбейткіштері бар мүшелерді топтастырамыз. Сонда бізде ортақ көбейткіші бар көпмүше жақша ішінде аб плюс а қосу плюс жақша ішінде сд плюс с. Мұнда бізде ортақ мүшесі а болып тұрғандықтан аны жақшадан шығарамыз. Сонда а көбейтілген жақша ішінде б плюс 1 плюс с жақшаның ішінде б плюс 1 тең болады. Жақшаның ішінде б плюс 1 көбейтеміз. Жақшаның ішінде а плюс с. Әр топтың ортақ көбейткіштерін бірнеше рет жақшаның сыртына шығарамыз. Сонда а б плюс а плюс с д плюс с көпмүшесінің жіктелуі жақшаның ішінде б плюс 1 көбейтеміз. Жақшаның ішінде а плюс с. Бекіту тапсырмалары. Бірінші тапсырма. Екінші тапсырма. Ортақ көбейткішті жақшаның сыртында шығарамыз. 20x'tің көбі y'тің квадраты минус 5xy плюс 10x'тің квадраты y тең болады.
5 x y көбейту 4 x'tің квадраты y минус 5 x y көбейтілген 1 плюс 5 x y көбейту 2 x тең болады. 5 жақшаның сыртында 5 x y көбейту жақша ішінде 4 x'tің квадраты y минус 1 плюс 2 x. Бағалау критерийлері: көп мүшені ортақ көбейткішті жақшаның сыртына шығару арқылы көбейткішті жіктейді. Дескрипторлары: көбейтудің үлестірімділік қасиетін қолданылады, ортақ көбейткішті жақшаның сыртына шығарады. Бекіту тапсырмалары: үшіншісі, топтау тәсілін қолданып, көп мүшені көбейткіштерге жіктейік. Мұнда біз x-тің кубы плюс 12 плюс x-тің квадраты плюс 10 тең болады. Жақшаның ішінде x-тің кубы плюс y-тің квадраты плюс жақшаның ішінде 12 плюс 10 тең болады. X-тің квадраты жақшаның ішінде x плюс 1 қосамыз. 10 жақшаның көбейту жақшаның ішінде x плюс 1 тең болады. Жақшаның ішінде x плюс 1 көбейтеміз. Жақшаның ішінде x-тің квадраты плюс 10. Бағалау критерийлері: көп мүшені топтау тәсілі арқылы көбейткіштерге жіктейді. Дескрипторлары: ортақ көбейткіштері бар мүшелерді топтастырады, ортақ көбейткішті жақшаның сыртына бірнеше рет шығарады. Өз бетінше орындауға арналған тапсырмалар. 4-ші тапсырма: ортақ көбейткішті жақшаның сыртына шығарыңыз. Бірінші, ax плюс ay, екінші, as плюс bs, үшінші, mx плюс nx, төртінші, минус 10xz плюс 8yz. Бесінші тапсырма: көп мүшені көбейткіштерге жіктеңіз. Бірінші, x-тің кубы плюс 3y-тің квадраты плюс 3x плюс 9, екінші, m-нің квадраты плюс mn минус 5m минус 5n, үшінші, x-тің квадраты минус x-y минус 2x плюс 2y, төртінші, a-ның квадраты минус ab минус 3a плюс 5b. Қосымша ресурстар: Blimland және YouTube.